Қазақстанда тұмауға қарсы жаппай екпе егу басталды. Эпидмаусымдық шара Сыр өңірінде де қарқын алды. Бұл мақсатта жергілікті бюджеттен 36 миллион теңге бөлініп, 42 мың мөлшер вакцина сатып алынған. Соңғы екі аптада 8600 адамға инфекцияға қарсы екпе жасалыпты. Атит, демікпе және пневмония. Осы секілді асқынулардың алдын алу үшін вакцина егу маңызды. Көп балалы ана Самал Мынбаева да екпе ектіргеннің арқасында тұмауға тұтылмай келеді екен. Күйімде, өзімде балаларымызда келіп аламыз. Қыс бойда ауырмаймыз. Жақсы боламыз, сосын екі жылдай болды қатарынан келіп алып жүргенімізге. Жағымсыз әсері болмайды. Жақсы қабылдаймыз. Вакцинаның құрамында А және В типті түріне қарсы әсер ететін антигендік штам бар. Бұл екпелер ресейлік өндірушілерден сатып алынды. Бұл өте жақсы тазартылған, жоғары дәрежеде тазартылған препарат. Ересектерге де, балаларға да жағымды. Жылдан жылға біздің вакцинамен егілу контингенттеріміз көбейіп жатыр. Сондықтан да былтыр 3000-ға жұмсар берсек, биыл 4000-нан аса жұмсар бердік. Жұқпалы ауруларға шалдығы қаупы ең көп әлеуметтік топтарға вакцина егу тегін жасалады. Олардың қатарында созылмалы өкпе, жүрек қан тамырлары ауруларымен ауыратын, иммунитеті төмен және жиі ауыратын балалар, медицина қызметкерлері мен жүкті әйелдерге тегін егіледі. Сонымен қатар қарттар үйі тұрғындары мен мектеп-интернат өрендері де осы санатқа кіреді. Тұмауға қарсы вакцинаны ақылы түрде алуға да болады. Бүгінгі күні барлық емханаларда, облыс деңгейінде қала аудандық емханалардың бәрі дайын, егу кабинеттері дайын, барлық емханаларда фильтрлер дайын, онда оқшауланған, ішіндегі санитарлық талаптарға сай құрал жабдықтармен қамтылған. Ең дұрысы ауырып ем іздегеннен ауырмайтын жол іздеу. Эпидмаусым кезеңінде барынша тазалық сақтау және тұмаудың алғашқы белгілері пайда болғаннан бастап дәрігерге қаралу керек деп кеңес береді дәрігерлер. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда облысы, Хабар 24.